Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı babalar, biz tağda bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin adamgerçilik sifatları turalı, onun bolmıştık, yani tabiği sifatları, sırtkı, beynesi, kelbeti jaylı, sondayaq onun ömür bayanı jaylı сабақтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Осыдан алдыңғы сабағымызда біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ерекше сипаттарына тоқтап, және осы сабақта біз, осыдан алдыңғы сабақта біз ол бір құдайшылықтың және кешірімділіктің, мейірімділіктің ұлы дінімен жіберілгендігін және оның ерекшеліктерінен одан алдыңғы пайғамбарлар тек өздерінің қауымдарына ғана жіберілетін, ал біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бүкіл адамзат пен жындарға жіберілді. Сондай-ақ оның ерекшеліктерінен басқа пайғамбарларға мұғжизалар берілетін, бірақ сол мұғжизалар солар тірі кезінде болатын. Олар қайтыс болғаннан кейін сол мұғжизалардың барлығы сол пайғамбарлармен бірге кетті. Ал біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қиямет күніне дейін орын алып тұрған және болатын мұғжиза бұл қасиетті Құран берілгені туралы айтқан болатынбыз. Сондай-ақ кім оны жек көрсе, ол кәпір болатын. Және ол Аллаһтың ең сүйікті құлдарының бірі, яғни халил деп айтқан болатынбыз. Яғни халил деп Аллаһ тағаланың алдындағы екі ақ адам аталған, ең жоғары махаббатқа ие болған Ибраһим алейхиссалам мен біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адамдардың ішіндегі, жаратылыстардың ішіндегі ең білімді адам болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам маған келер болсақ, онда мен Аллаһ туралы сендерден жақсырақ білемін деп айтқан. Аллаһ тағала оған ұлы білім берді. Және оған сол білімді бүкіл адамдар мен жындарға жеткізуді бұйырды. Және соны оған нәсіп етті. Және сол біліммен оны ардақтады. Жалпы Аллаһ туралы бүкіл білім адамдардың ішіндегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Тек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көкірегінде ғана жиналған. Пайғамбардан бөлек ешбір сахаба пайғамбардың білген білімін түгелімен білмеген. Бірақ сахабалар әрқайсысы сол білімнен үлес алған. Әрі сол сахабалар түгел жиналған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам алып келген білімді бізге толығымен жеткізген. Сондықтан да бізге пайғамбардың білімін толығымен жеткізген сахабалар болғандықтан біз дінді дәл сол сахабалар ұстанғандай қылып ұстануымыз керек екен. Кімде кім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ілесетін болса, бағынатын болса, сол Аллаһтың махаббатына, Аллаһтың жақсы көруіне ие болады. Өйткені Аллаһ тағала өзінің қасиетті Құранында «Уа Мухаммад, оларға айт, егер сендер Аллаһты жақсы көретін болсаңдар, онда менің ізімнен ілесіңдер. Сонда Аллаһ сендерді жақсы көреді және сендердің күнәларыңды кешіреді» дейді. Бұл аятты Алла тағала Али Имран сүресінің 31-ші аятында түсірген. Ғалымдар бұл аятты сынақ аяты дейді, яғни емтихан аяты дейді. Адамдар, өйткені тіпті христиандар болсын, басқалар болсын, барлығы айтады, біз Құдайды жақсы көреміз дейді. Барлығы айтады, біз Алланы, Құдайды жақсы көреміз дейді. Бірақ Аллаһ тағаланы жақсы көру үшін, оның жақсы көруі дұрыс болу үшін, яғни адамның Алла тағаланы жақсы көремін деген сөзі шынайы болу үшін Аллаһ тағала міне осы аятта, егер сендердің сөздерің рас болса, яғни Аллаһты сүйетін болсаңдар, онда маған ілес деп айт деп жатыр. Яғни пайғамбарымызға айтып жатыр, маған ілесіңдер, менің ізімнен жүріңдер, менің айтқандарымды орындаңдар, ислам дінін ұстаныңдар. Сонда Аллаһ сендерді жақсы көреді және сендердің кінәларыңды кешіреді дейді. Демек
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ilişkin adam Allah'tın mahabbatına iyi bulat. Yani Allah jaksı görüyordun adam bulat. Al kim? Kimde Allah Ta'ala jaksı görse? Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in başka bir hadisinde kelgendi. Onda ol kökte. Men kulum pelendi jaksı gördüm. Dep Cibril'ge aytat. Jani Cibril'ge sen de onu jaksı gör deydi. Sonda Cibril köktердеги periştelerге жарыялап Аллах өзінің құлын пәленді жақсы көрді. Сендер де оны жақсы көріңдер деп айтады. Сүйтеді де оны бүкіл көктегі періштелер жақсы көреді. Өткен Жибрил, өткен Аллаһтың әмірін Жибрил оларға жеткізіп жатыр. Сүйтеді де оны жақсы көру жерге түсіріледі. Яғни оған деген махаббат, оған деген жақсы көру жерге түсіріледі. Және жердегілер де оны жақсы көретін болады. Бірақ бұл қандай шартпен? Аллаһқа иман келтіру және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ілесіп ізгі амалдар жасау. Ал кімді Аллаһ жек көрсе, яғни ол пайғамбарымызға ілеспесе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жолымен жүрмесе, онда Аллаһ оны жек көрсе, ол Жибрилге: «Жибрил, мен пәленді жек көрдім, сен де оны жек көр» дейді. Сонда Жибрил көктерде періштелерге: «Аллаһ пәлен адамды жек көрді» дейді. «Сендер де жек көріңдер» дейді. Сөйтіп көктерден оған деген жек көрініш жерге түсіріледі. Сөйтіп ол жер бетінде де жек көрінішті адам болады. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам тағы бір хадисте: «Расында әрбірінің аспанда және жерде атақтарым бар» деген. Яғни әрбір адамның аспанда, көктерде және жерде атағы болады деген. Әрі егер оның аспандағы атағы жақсы болса, періштелердің алдындағы, иә, Жибрилдің алдындағы, Аллаһ Тағаланың құзырында оның жағдайы жақсы болатын болса, ол жақсы көретін адам болса, Аллаһқа оның жердегі де атағы жақсы болады деген. Аса жоғары Раббымыздан бізді сол жақсы атаққа, аспандағы жақсы атаққа және жердегі жақсы атаққа ие болып, шынайы мүмин болуымызды, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ілесуімізді нәсіп етуін сұраймыз. Алла Тағала сондай-ақ: «Уәлә тәхину, уәлә тәхзану, уа антумул аалауна ин кунтум мүминин» деген. «Ендеше рухтарың түспесін және мұңаймаңдар, өйткені сендер жоғарыда биікте боласыңдар, жеңіске жетесіңдер, егер сендер шын мәнінде мумин болсаңдар» деген. Яғни мумин болу деген сөз пайғамбардың алып келген дініне ілесу. Мумин деген сөз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетін ұстану. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Менің үмметімнің барлық мүшелері жәннатқа кіреді» деді. «Тек өздері қаламайтындары ғана» деді. «Олардан басқа» деді. Сонда қасындағы адамдар: «Уа, Аллаһтың елшісі, кім жәннаттан өзі бас тартуы мүмкін? Яғни кім жәннатқа кіргісі келмейді» деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Кім маған бағынса, сол жәннатқа кіреді» деді. «Ал кім маған мойынсұнбаса, бағынбаса, сол жәннатқа кіруден бас тартқан болады». Сондықтан да балалар, ондай нәрселерді естіген кезде біз қандай ғибрат алуымыз керек? Яғни Аллаһтың аяты оқылған кезде құлағымызды түруіміз керек, жүрегімізді ашуымыз керек. Пайғамбардың сөзі айтылған кезде құлағымызды түруіміз керек, жүрегімізді ашуымыз керек. Не үшін? Өйткені Аллаһ және оның елшісі саған әлде бір әмірді бұйырып, сен соны естімегенге салып, артыңа тастап кетіп қалсаң, Аллаһтың алдында сол сәтте ақ ең жек көрінішті адам болып қалуың мүмкін. Ал егер соның Аллаһтың, Раббыңның сөзіне құлағыңды түріп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сөзіне құлағыңды түріп, жүрегіңді соны қабылдауға дайындап, бүкіл тағзым мен құрмет пен пайғамбарға деген соны таңдайтын болсаң, Аллаһтың алдында сүйікті болуың мүмкін. Сол амалды істеп Аллаһ талап еткен, немесе істеме деп айтқан амалды істемеу арқылы Аллаһтың разылығына жетіп, Аллаһтың сүйіктісі болуы мүмкін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Кім менің әміріме мойынсұнбаса, қарсы шықса,
соған қорлық болады деген. Яғни, кім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әміріне қарсы шықса, оған бұл дүниеде де, ахиретте де қорлық болады. Біреулер айтуы мүмкін, ал енді кәпірлер міне керемет өмір сүріп жүр ғой. Оу, сен кім айтты саған олардың сүйтіп өмір сүріп жүргені қорлық емес деп? Адамда Раббысын танымағаннан артық қорлық бар ма? Адамда өзін жаратқан Аллахты Раббы деп мойындамағаннан және оның жіберген елшілерін түгелімен мойындамағаннан артық қорлық бар ма? Бұл дүниеде алданып осы дүниенің қызықтарына және сол ең соңында баратын жері тозақ болатын қорлықтан артық қорлық бар ма? Сондықтан да одан артық қорлық жоқ. Ал егер адам бұл дүниеде кедей болса да, бай болса да, қандай жағдайда болмасын, Аллахқа және оның елшісіне иман келтірген болса, ол ұлы жетістікке жетеді. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға шынайы ілесумен ілесуімізді насип етуін сұраймыз. Және бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ықыласты үмметі етуімізді сұраймыз. Және бізді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге жәннаттың фирдаус бақтарында, оның сахабаларымен бірге, шыншылдармен бірге, шахидтермен бірге, салиқалы басқа да құлдармен бірге жәннаттың фирдаус бақтарында болуымызды насип етуін сұраймыз. Субханак аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.